Биыл жоғарғы оқу орындарында оқу ақысы 1-12% қымбаттады. Бұл соңғы 5 жылдағы ең үлкен өсім. Қазір елде университеттерде оқудың орташа құны 390 мың теңгеден басталып, 1,5 миллион теңгеге дейін жуықтайды. Балаларын ақылы оқытып жатқан ата-аналар оқу ақысын бұлай қымбаттату негізсіз деп отыр. Әсіресе көп балалы отбасылар қалтамызға салмақ түсті дейді. Дегенмен ғылым және жоғары білім министрлігіндегілер баға төмендемейді деп кесіп айтты. Бес баланың анасы Айжан Байделденова баласының оқуына ақшаны қиналып төлейтінін айтады. Айтуынша ұлының биылғы оқу ақысы 1-100 мыңға қымбаттаған. Айжан Байделденова көпбалалы отбасыларға мемлекет жеңілдік беру қажет екендігін айтады. Яғни отбасыда кем дегенде бір баланы тегін оқытқаны дұрыс деп отыр. Бүгінгі таңда менің ұлым да Каргу университетінде оқып жатыр, кәсіби мамандық факультетінде. Былтыр оқудың бағасы 420 мың болған. Биылғы таңда 520 мың теңге. Бір жылдың ішінде баланың оқуының ақшасы 100 мың теңгеге өсіп кетті. Баланы жоғарғы оқу орнында оқытпақ түгілі өзі күнделікті мына азық-түліктің алудың өзі бір проблема болып тұр. Ал ғылым және жоғарғы білім министрлігінің өкілдері оқу ақысы қатты көтерілмегенін жеткізді. Ведомство мәліметінше биыл инженерлік мамандықтарға 41 мың теңге қосылса, денсаулық сақтау саласының төлем ақысы 62 мың теңгеге көтерілген. Ал ең қымбаты ауыл шаруашылығы мамандықтары екен. Бұл салада оқып жатқан студенттер биыл оқу ақысының үстіне 82 мың теңге қосып төлейді. Дегенмен министрліктегілер оқу ақысы арзандамайды деп отыр. Айтуларынша бағаны түсірсе, білімнің де сапасы түседі. Ғылым және жоғары білім министрлігіне оқу бағасына қатысты бірқатар сауалдар келіп түсіп жатыр. Биылғы жылы, былтырғы жылмен салыстырғанда оқу бағасының бірқатар өзгерістерге ұшырағанын білеміз. Министрліктің жүргізген сараптауларына сәйкес оқу бағасы былтырғы жылмен салыстырғанда 12% ауытқыды. Қазіргі таңда оқу бағасына қатысты әртүрлі саясат, ол университеттердің академиялық саясатына сай жүргізіледі. Шетелден мықты профессорларды шақырту, жаңа технологиялармен, лабораториялармен жабдықтау, оның барлығы да бүгінгі күннің талаптарына жауап беруі тиіс. Және мықты мамандарды даярлау үшін де университеттің қаржы саясаты дұрыс болу керек. Қазір жоғарғы оқу орындарында оқудың орташа құны 390 мың теңгеден басталып, 1 миллион 300 мың теңгені құрайды. Елде 2022-2023 оқу жылында білім алушылар саны 609 мың 150. Оның ішінде ақылы негізде 378 мың 775 адам оқиды. Дена Сапарғызы, Информбюро.